Осыған дейін Хибатулла Тарази медресе колледжіне 20 грант бөлінгенін айтқан болатымыз. 2 жылдан бері колледж лицензиясын алып жұмысын жалғастырып отырған діни білім ошағында дәріс алушылардың саны жыл санап артып келеді. Медресе діни ағарту ордасы. Тарихқа қарасақ, медреселер тек халықтың діни сауатын арттырумен шектелмей, қоғамды ізгілікке үйрететін, руханиятын дамытатын орталық рөлін атқарған. Игі дәстүрдің жалғасы болар нысаны жайлы Қасымжан Байкүшік жалғастырсын. Әуелі үйренетін бір ғылымың, ол сенің мұсылманша дін ғылымың деп Міржа Абдулатов айтқандай, мұсылман үмбетінде білім алу парыз болса, қалың бұқараның мұсылман атауына лайықты деңгейде білімді болуы аса маңызды. Хибатулла ат-Тарази медресесі ашылғалы 100-ден аса дін қызметкерлерін оқытып шығарған. Бүгінде олардың алды үлкен имамдық қызметтерде болса, кейбірі оқуларын жетілдіріп жүр. Ал биылғы жаңа оқу жылына қабылданған шәкірттердің саны жылдағыдан едәуір көп. Хибатулла ат-Тарази медресесін есіп, осы алаң қалумен түсіп отырмыз. Өте керемет медресе, барлық жағдай жасалған, ыстық су, жылы су, тамақ, асхана дегенде бәрі жағдай жасалған. Болашақта Алла қаласа дінге қызмет ететін мұсылмандардың қатарынан боламыз деп сенеміз. Осы жылы Хибатулла ат-Тарази мешітіне шәкірт болып түстім. Енді грантқа түстім. Болашақта Алла қаласа дінге қызмет етуге тырысамыз. Жатақханамыз бар, жататын орнымыз бар, тамағымыз үш мезгіл бәрі жақсы. Аллаға шүкір. Мұнда шәкірттерге барлық жағдай жасалған. Үш мезгіл ыстық тамақ, жатақхана, таза бөлмелер, дене шынықтыру, жуынатын бөлме, футбол ойнайтын алаң, кітапхана сынды қажеттінің барлығы ыңғайластырылған. Өте білікті ұстаздар дәріс береді. Медресе колледжі екі бағытта білім береді. Бірінші бағыт ғылымдық, екінші бағыт Құранды толық жаттау, яғни қариялар даярлайды. Енді ол қарияларымыз осы екі сабақты бірге алып жүреді. Ішкі сабағы бар, жаңа Құранында екеуін бірге алып жүреді. Қазіргі уақытта осы 9 қариымыз, яғни 9 шәкіртіміз Құранды толық жаттап шығып, осы алдыңғы рамазандарымызда мешіттерімізде тарауих намазына да шығып жатырмын, Аллаға шүкір. Үлкен қуанышты жаңалығымыз. Енді қазіргінің өзінде балаларымыз жаттап жатыр, балаларымыз ішкін сабағы да Құранын да толық екі жақта да алып үлгеріп жатыр. Тәуелсіздік алғалы еліміздің барлық аймақтарындағы медреселер мен медресе колледждердің қызметіне қан жүгіре бастады. Бастапқыда Құран жаттаумен шектелген медреселер келе-келе мемлекеттік үлгіде біліктілігін айқындайтын құжат беретін ресми діни арнайы орта оқу орындары мәртебесіне дейін көтерілді. Дінді ғылымға ұштастырған білімді жастарымыз көп болғай. Қасымжан Байкүшіков, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат.